Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер, менің есімім Гүлназ. Бүгін сіздермен сіздердің сұрауларыңыз бойынша повязка тоқып үйренетін боламыз. Бұл повязка бізде тоқылу өте оңай, және тез тоқылады. Артында осында резинкасы бар. Бұл повязканы резинкамен тоқсаңыздар болады, немесе резинкасыз тоқсаңыздар да болады. Мен бүгін резинкамен тоқылу жолын көрсететін боламын. Бұл повязканы тоқу үшін біздер ең бірінші бас айналымын білуіміз қажет. Яғни, менде бас айналымы қызымның 48 сантиметр. Егер де резинкамен тоқитын болсаңыздар, 48 сантиметрден минус 5 сантиметр аламыз. Және де резинкамыздың осылай қойған кездегі осы жерде сантиметрін аламыз. Менде резинканың сантиметрі мына жерде 3 сантиметр. 3 сантиметр алып тастаймын мен. 48-ден минус 5 және минус 3 сантиметр аламын. Сонда менде 40 сантиметр болу қажет. Менің мына шеттегі не осы ортасындағы осындай арка ретінде тоқылатын осы жерді мен 40 сантиметр етіп аламын. Сіздерде өздеріңіздің бас айналымдарыңызды алып, одан минус 5 сантиметр аласыздар. И минус резинкаңыздың өлшемін алып тастайсыздар. Ал егер де резинкамен емес, кәдімгідей резинкасыз тоқитын болсаңыздар, бас айналымын тоқисыздар. Егер де қатты тартылатын жіптен тоқитын болсаңыздар, онда 3 сантиметр алып тастайсыздар. Ал егер де хлопок, онда қатты созылмалы емес, сондай жіптен тоқитын болсаңыздар, онда бас айналымын толықтай тоқисыздар. Бірақ мен бүгін сіздермен осы резинкамен тоқуды көрсететін боламын. Сабағымызға қажетті құралдар. Повязканы тоқу үшін біздерге жіп қажет болады. Менде 100% хлопок, 50 граммда 282 метр. Және крючок 1,25, қайшы қажет, және де осындай сантиметрлік лента қажет. Егер мынандай ленталарыңыз болмаса, кәдімгі сызғышты қолдансаңыздар болады. Дайын болсақ, енді сабағымызды бастайық. Достар, видеоны қарамас бұрын менің каналыма тіркеліп, видео сабаққа лайк басып, комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Ең алдымен 12 воздушный петля тоқимыз. Воздушный петлян тоқылу менің каналымда бар, сілтемесін төменге қалдыратын боламын. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, 8, 9, 10, 11, 12. Енді бірінші воздушный петлядан 4-ші петляға жалғаймыз. 1, 2, 3. 3, 2, 4. 4-ші петляға столбик с накидом тоқимыз. 1, 2, 3. Үш столбик с накидом, 1 воздушный петля. Осы жерге 3 столбик с накидом. 1, 2, 3.
Инде 5 воздушный петля. 1, 2, 3, 4, 5. Айналдырамыз. Некені 3 столбик снагидың ортасында бізде воздушный петля бар. Осы воздушный петляға, яғни аркаға 3 столбик снагидым. 1, 2, 3, 3 столбик снагидым. 1 воздушный петля. 3 столбик снагидым. 1, 2, 3. Тогда 5 воздушный петля. 1, 2, 3, 4, 5. Айналдырамыз. Аркаға 3 столбик снагидым, 1 воздушный петля, 3 столбик снагидым тоқаймыз. Яғни алдыңғы қатардағы қатарды қайталаймыз. 2, 3. Тағда 5 воздушный петля. Айналдырамыз, тағда осылай тоқаймыз. 4, 5. Осылай өзімізге қарай айналдырып аламыз. На аркаға 3 столбик снагидым, 1 воздушный петля, 3 столбик снагидым. 1, 2, 3. 3 столбик снагидым, 1 воздушный петля, 3 столбик снагидым. 1, 2, 3. Без воздушной петля. 2, 3, 4, 5. Айналдырамыз. Тағда осы жерге 3 столбик снагидым, 1 воздушный петля, 3 столбик снагидым тоқаймыз. Столбик снагидым тоқылу каналымда бар, сілтемесін төменге қалдыратын боламын. 3 столбик снагидым, 1 воздушный петля, 3 столбик снагидым. Яғни осылайша біздер өзімізге қажетті өлшемде тоқаймыз. Окей. 5 воздушный петля, айналдырамыз. На аркаға 3 столбик снагидым, 1 воздушный петля, 3 столбик снагидым тоқаймыз. Өзімізге қажетті өлшемде тоқып шығайық. Осылайша тоқаймыз. Тағы бір рет көрсетейін. 5 воздушный петля. 1, 2, 3, 4, 5. Неге? Аркаға мне 3 столбик снагидым. 1, 2, 3. 3 столбик снагидым, 1 воздушный петля, 3 столбик снагидым. 1, 2, 3. 5 воздушный петля, айналдырамыз, тура осылай тоқаймыз. Неге осылайша қатарымызды, яғни ұзынша етіп осындай арқа етіп тоқимыз өзімізге қажетті өлшемде. Өзіміз тоқып шығайық осылай. Неке тоқып алдым мен өзіме қажетті өлшемде. Сонан кейін тоқып алғаннан кейін мына тоқманың басы бізде жоғары жақта тұру керек. Және осы аркадан бастап, мына 5 воздушный петляда арканы санаймыз. Осы аркамыз біздің жұп санды болу керек. Менде 20. Егер де сіздерге тақ санды болса, егер де
бірақ мысалға 40 сантиметрлі өлшім тоқуымыз қажет болады. Бірақ біздерде 40 сантиметр 21 арка болып қалды. Сол 21 арканың біреуін тарқатасыздар, қоспайсыздар, ал тарқатасыз 22 қылу үшін біздер қоспаймыз. Жұп санды болу үшін біздер қоспаймыз, тарқатамыз. Өйткені, чем қосқаннан көрі тарқатқан дұрыс, өйткені, егер қоссаңыздар, үлкен болып кетеді. Мен кішкене тартсаңыздар, сол кезде кішкене келеді. 20-21-ден тарқатып, 22-ге түсіресіздер. Бірақ қатты тартпаңыздар, кішкене ғана тартуға болады. Прям кішкене ғана. А прям қатты тартсаңыздар, повязка болмай қалуы мүмкін. Неке? Өзімізге қажетті өлшемде осы аркамызды жұп етіп тоқып алғаннан кейін ары қарай тоқимыз. Яғни ең соңғы петлямыз біздің неке? Ең соңғы петля бізде бір воздушный петля тоқылып тұр, ары қарай тағы екі воздушный петля тоқимыз. Сонда бізде үш воздушный петля. Келесі мына бір аркаға столбик безіне кеті тоқимыз. Онан кейін екі воздушный петля. Келесі аркаға 8 столбик накетін тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 воздушные петля. Келесі аркаға столбик безіне кеді. Екі воздушный петля. Келесі аркаға 8 столбик сына кетім. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 воздушный петля, келесі аркаға столбик безіне кеті. 2 воздушный петля, келесі аркаға 8 столбик сына кеті. Неге осылайша тоқып шығамыз. Столбик безіне кеті, 2 воздушный петля, келесі аркаға 8 столбик сына кеті. 2 воздушный петля, столбик безіне кеті. Неге осылайша на шетке дейін қатар шеткені тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Неке тоқып алдық, енді ары қарай тоқимыз. 2 воздушный петля. Енді мына жермен біз біріктіреміз. Яғни столбик безіне кеді. Тоқып бірінші воздушный петляға біріктіреміз. 2 воздушный петля. Да. На біздер ең басында 6 столбик сына кетім тоқыдық. Ортасында 1 воздушный петлямен бөлінгене сол жерге тағы да 6 столбик сына кетім тоқиымыз. Яғни 3 столбик сына кетім. 2 3, 1 воздушный петля, тағы да осы жерге 3 столбик сына кетім. 1, 2, 3, 3 столбик сына кетім. Ары қарай тағы да 2 воздушный петля. Енді келесі нажағына көштіке, келесі шетіне көштік. Ол жерге бірінші аркаға столбик безіне кеді тоқиымыз. Яғни нажақтағыны қайталаймыз. Столбик безіне кеді, 2 воздушный петля. Келесі аркаға 8 столбик сына кетім. 2,
3 4 5 6 7 8 8 столбик с накидом и воздушные петли. Келес аркаға столбик без накида. И к воздушной петле келес аркаға столбик с накидом. Сиф столбик с накидом тоқызынеки. На жақтағына, на жаққа қайталап тоқиымыз. На ең соңғы петляға дейін тоқып шығамыз. Ең соңғы аркаға дейін. То есть, неке өзіміз тоқып шығайық. Неке тоқып алдық, енді арқарай тоқиымыз. 3 воздушные петли. Келесі мына аркаға 3 столбик с накидом. Екі, 3. 1 воздушные петли. 3 столбик с накидом тоқиымыз. 2. 3. 3 воздушные петли. 2. На щитке. Прикрепляемся. Столб без накида. Архара без воздушной петли. 2. 3. 4. 5. 2. На столбик без накида. Столбик с накидом тоқимыз. 1 воздушный петля. Келесі аркадағы 8 столбикке столбик с накидом. 1 воздушный петля. Столбик с накидом. 1 воздушный петля. Столбик с накидом. 1 воздушный петля. Столбик с накидом. 1 воздушная петля. Столбик с накидом. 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 Воздушная петля. У ноги столбик без накида, столбик с накидом, воздушная петля. Архарай, аркадага, сегіз столбикке, сегіз столбик с накидом тоқимыз. Орталарында бір воздушная петля болады. У ноги бір воздушная петля, столбик без накида, бір столбик с накидом тоқимыз. Неке осылайша тоқып шығамыз қатарға дейін, на жаққа дейін. Өзіміз тоқып шығайық. Неке ең соңғысын тоқып болдық. Енді арқарай тоқиымыз. 1 воздушная петля. Столбик без накидағы. Столбик с накидом. Онан кейін 3 воздушная петля. Келесі бізде жерде 6 столбик с накидымен. Соған столбик с накидом, 1 воздушная петля, столбик с накидом, 1 воздушная петля. Егер мен сияқты резинка жалғайтын болсаңыздар, резинканы жалғаймыз. Ол үшін крючомызға резинканы кіргіземіз да лемс резинкамызды. Арқарай столбик с накидом тоқиымыз. Воздушная петля. Окей. Воздушная петля.
знаки там. Да. Былай қарай үліміз қажет резинкамызды. Осылай шығарамыз. Ары қарай бір воздушная петля. Столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом. Окей. Сюда біздің резинкамыз осылай қалады, осылай жалғанады. Ары қарай тоқимыз. Қарай үш столбик знакидым, үш воздушный петля, кешіріңіздер. Онан кейін столбик без накида, столбик без накида. Бір воздушный петля. Ары қарай мына жақтағы, мына жақтан қайталаймыз. Яғни сегіз столбик знакидым, сегіз столбик знакидым, ортасы бір воздушный петлямен бөлінген. Столбик с накидом, воздушная петля, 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 столбик с накидом, воздушная петля. Онан кейін столбик без накидаға бір столбик с накидом тоқимыз. Воздушная петля. Ары қарай осылайша тоқып шығамыз. Өзіміз мына жерге дейін тоқып шығайық. Мінекей тоқып алдық. Енді ары қарай тоқимыз. Үш воздушная петля. Аркаға, ой, кешіңіз, столбик с накидом, столбик с накидом, воздушная петля. Келесі петля, столбик с накидом, воздушная петля. Енді біздер резинкамызды мына жағында жалғаймыз. Және осылай аламыз да. Мына жаққа жалғаймыз. Второй столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом, воздушная петля, инда, лакарей ламс. Резинкамы шалғанды. Ары қарай столбик с накидом, воздушная петля, столбик с накидом. Ары қарай үш воздушная петля. Бізде мына жерде бес воздушная петля тоқылған болатын. Соған столбик без накиды тоқимыз. Ары қарай үш воздушная петля,
на щитке. Столбик без накида тоқаймыз. Одан кейін 3 воздушный петля. 2 столбиктің ортасына мінекей. Столбик без накида. 3 воздушный петля. Столбик без накида. 3 воздушный петля. 2 столбиктің ортасына. Столбик без накида. 3 воздушный петля. На их столбик до ортасына, столбик без накида, 3 воздушные петля, их столбик до ортасына, столбик без накида, 3 воздушные петля, их столбик до ортасына, столбик без накида, 3 воздушные петля. На щитке столбик без накида. Енді бізде алдыңғы қатарда на жерде столбик с накидом біреуе. Ол жерге біздер пико жасаймыз, яғни 3 воздушный петля, бірінші петляға столбик без накида тоқаймыз. Онан кейін бірден келесі аркадағы столбик с накидом, ну, екі столбик с накидом ортасына, столбик без накида. Екен, осылайша пико тоқаймыз. Арқарай туры нажақтадай тоқаймыз. Яғни, 3 воздушный петля, 2 столбик ортасына, столбик без накида. 3 воздушный петля, 2 столбик ортасына, столбик без накида. 3 воздушный петля. Екі столбиктің ортасына столбик без накида. Мінекей осылайша тоқып шығамыз. Мына шетке пико осылайша тоқаймыз. Мінекей осылайша өзіміз тоқып шығайық. Мінекей біздер тоқып алдық. Енді ары қарай тоқаймыз. 3 воздушный петля. Мына шетке столбик без накида, 3 воздушные петля, на щитке столбик без накида, 3 воздушные петля, на щитке столбик без накида, 3 воздушные петля. Столбик без накида, 3 воздушные петля, не, на щитке те, столбик без накида тоқаймыз. Выше воздушные петля, на щитке столбик без накида, 3 воздушные петля, на щитке столбик без накида, 3 воздушные петля, на щитке столбик без накида, 3 воздушные петля, на щитке столбик без накида. Қарай. 3 воздушные петля. Бізде пико. Нажып. Қазір жасырамыз. Сұшыпты жасырып көміз қажет. Арқарай. 3 воздушные петля. Столы без накида. 3 воздушные петля. Столбик без накида, 3 воздушные петля, яғни мына жақта қалай тоқсақ, мына шетінде де солай тоқаймыз. Сонан кейін
сушетін тоқып болғаннан кейін, мына резинканың жанын қалай тоқсақ, мына резинканың жанын солай тоқимыз. Солайша өзіміз тоқып шығайық. Некий повязкан толықтай тоқып алдым. Нәтижесінде осындай повязка тоқып шықтық. Повязкаға гүлді тоқып әсемдесеңіздер болады. Мына жерге гүлді тоқып қойсаңыздар болады. Немесе осылайда таға берсеңіздер болады. Егер де видеоның соңына дейін қараған болсаңыздар, видеоға лайк басып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Қандай да бір сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, комментарияға қалдыра кетіңіздер. Сіздердің әрбір жазған комментарияларыңызды оқимын. Сұрақтарыңызға әрқашан жауап беремін. Сондықтан комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар. Бастысы менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Өйткені алдағы уақытта сіздерге көп деген жаз мезгіліне арналған бұйымдарды тоқып көрсететін боламын. Және де, достар, менің каналымда 5000 подписчик болған кезде сіздерге бір күшті мастер-класс түсіретін боламын. Ол жағы қандай мастер-класс екен құпия, бірақ көп қыз-келіншектердің сол мастер-классы түсіріңізші деген өтініштері көп. Сондықтан менің каналымда 5000 подписчик жиналуына өз үлестеріңізді қосыңыздар. Қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосуларыңызды сұраймын. Алда уақыттағы шығатын мен мастер-кластарым жіберіп алмас үшін қоңырау шалып басып қойыңыздар. Ал келесі сабағымызда біз сіздермен подставка клубника тоқып үйренетін боламыз. Сол мастер-класты жіберіп алмас үшін менің каналыма жазылып қойыңыздар. Келесі сабағымызда кездескенше, сау болыңыздар.